аптада өңір башысы Әліпбек Шәріпбекұлы Өсербаев Түркия және Қазақстан Республикасының президенттерінің Түркістан қаласына жасаған сапарына орай бұқаралық ақпарат құралдарына арнайы сұхбатын берді. Апта сайынғы эфирге шығатын қазына қабарының кезекті санын осы сұхбатқа арнап отырмыз. Қадірді Әліпбек Шәріпбекұлы, жақында қос елдің президенті келіп, келді қасиетті Түркістан қаласын көріп, осындағы көптеген мәселелерді шешіп қайтты. Енді біз естігімізше, біздің елбасымыз Түркістанға деген көзқарасын былай тұрғанда, оның бер жағында қаланың көркейіп, әсем болып, абаттанып түскеніне ерекше көңіл толып кетіпті. Ал енді осы сапар барысында екі ел басшыларының өзі күткендей, сіздің осы ойлағандай дәрежеде өтті ма? Елбасылар өздерінің жайындағы көңіл күйін осы ашық жылы лебіздермен білдіре алды ма? Сіз осыларға деген өзіңіздің көзқарасыңызды алғаш рет естісек. Енді мына жалпы өздеріңіз білесіздер, 17 сәуір күні елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Түркия елінің президентін осы Түркістан қаласында қабылдады. Осы жерде үлкен кездесу өтті. Елбасы әрине біз енді оған шынымызды айтсақ аса жауапкершілікпен қарадық деп айта аламын. Өйткені елбасы Қазақстанның кез келген аумағында ол қабылдауы ол өйткені ол шын айтқанда қай жерде қай қалада болмасын қай неде болмасын ол қабылдауса ол өзінің жалпы осындай елбасының жалпы мемлекет басшысының деңгейіндегі болатын нәрсе. Сондықтан біз оны жаңағы айтқандай жауапкершілікпен қарадық, оған ауқымды жұмыстар да жасалды. Оған жаңа өзіңіз айтып отырсыз, көңіл күйі қалай болды? Бұл жалпы негізінде бағаны беретін сол кісі ғой. Сондықтан президентіміз ол жөнінен ризашылығын білдіргені рас. Үлкен үлкен деңгейде өтті деп айта аламыз. Жалпы осы мемлекеттік осындай іссапар барысында жалпы осы Түркияның президенті Реджеп Тайып Ердоған қабылдағанда ол жерде осы жерде 3-4 нелерде болды. Ол ең бастысы мінекей Қожа Ахмет өзіміздің Түркістан қаласының қасиетті жері мінекей Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде болып, одан кейін бастысында мына Түркияның тарапынан салынып жатқан мешіттің жаңағы аяқталуына байланысты сол жерде ашылу рәсімінің салтанатына қатысты ол жерде екі елдің президенті. Мінекей ол жерде жалпы сол жерден қысқаша мен бір хабарлама жалпы халыққа бір мәлімдеме берсін деп отырмын. Оның жерде бұл мешіт жалпы негізінде 2 миллиард теңгеге көлемді түріктердің тарапынан өздерінің тарапынан қаржыландырып пайдалануға берілді. Оны негізінде қала халқы осы уақытқа шейін қазір мінекей аралап көргенді болу керек. Өйткені бір өте бір үлкен жалпы осындай бір бүкіл сән салтанатымен салынған үлкен бір мешіт болды деп айта аламын. Жалпы негізінде осы мешіт бір қажеттілігі де туындағаны белгілі болатын. Кезінде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы өзінің Түркістан қаласына іссапарында осы орайға тасын да қойып кеткен болатын, жерін анықтап. Неге мен бір сол өзім бір үйлесімін тапты ғой деп ойлаймын. Өйткені қасында міне Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың кесенесінің жанынан ар жағында 500 метр жерде орналасқан екі ортаға жаңа айтқан жолында салып қойдық. Мінекей Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен барып зиярат еткен қалып ары қарай барып жаңа айтқан жаңағы несін мешітіне барып жаңағы ораза барып жаңа айтқан намазын болмаса жалпы несін оқып кететін осындай үлкен мүмкіндік туды. Сондай бір жақсы жерде орнасты мен өзім толық сеніммен айта аламын. Жалпы одан кейін мінекей біздің білесіздер мына қазақ түрік университетінде сол жерде салынып жатқан біршама жаңа құрылыс объектілері бар. Сол жерде де сондай жерде екі елдің президенті сол жерде істеліп жатқан жұмыстармен танысты. Сол жерде одан үлкен қабылдау болды. Одан бөлек сол жерде мына біздің Түркістан қаласында шоғырланған жаңағыдай осындай шоғырланған түрде тұратын түрік халқы мына Бекзат мөлтекауданында тұратын сіз өзіңіз жақсы білесіз. Сол жерде 252 үй орналасқан түрік халқы. Сол жердегі мына бізде Ақысқа деген өздеріңіз білесіз, мынау этномәдени орталығының сонда өкілдерімен сол жерде Түркия президенті кездесіп жалпы осындай бізде Қазақстанда атқарылып жатқан шаралар бойынша танысып жалпы солардың қал жағдайларымен танысқан жағдайы бар. Сондықтан да сол жерде үлкен кездесу өтті. Мінекей жалпы мен өзім ойлаймын осыда елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы одан кейін Түркияның президенті қабылдау барысында жалпы осы Түркістан келу барысында өте бір жоғары деңгейде өтті деп мен өзім айтпасам да сол елбасының берген бағасына қарай айтып жатырмын. Өйткені өзінің ол кісі ризашылығын білдіріп жалпы Түркістан халқына деген бүгін ғана мінекей біз жалпы осы Түркістан қаласында ардагерлер мен зиялыларды жинап елбасының алғысын да жеткіздік. Алғыс хаты бізге келді.
онда осы Түркістан қаласының ардагерлеріне зиялыларына деген хаты, онда осындай жаңағы өзінің ризашылығын білдіріп, осындай рахметін айтқанын есімден алсын хаты, оны біз жақында музейге іліп қоятын боламыз. Жалпы елбасы Түркістанның осы соңғы 2010-2011 жылы Түркістанға келген. Сол кезде бұл жалпы негізінде сондай үлкен деңгейдегі мемлекеттік деңгейдегі болып жатқан кездесу осы екінші рет деп айта аламын. Өйткені 2011 жылы Түркияның сол кезде президенті Абдулла Гүлменен 2011 жылы кездескен болдымыз. Міне 5 жылдан кейін Түркістан қаласында екінші рет үлкен деңгейдегі осындай кездесу болды. Ол Түркияның жаңа президентімен болып отырған жоқ. Мінекей осы келу барысында, іссапар барысында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жалпы осыны Түркістанның 5 жылдың көлемінде бір жақсы, өте жақсы жағына қарай дамығанын, жалпы осын келбетін өзің ашылып келе жатқан жөнінде өзінің сондай ризашылығын білдіріпті. Оны кеше мен облысқа барған кезде облыс әкімі сол жиналысты, үлкен жиналыста ненің алдында айтып алғыс хатын берді. Елбасының жаңа айтқан осындай ризашылығын жеткізді. Сол жердегі әкімдіктің тарапынан істеген жұмыстарға ризашылығын білдіріп, осы бағыттан таймай жұмыс жасай беруін тапсырды деп айтты. Біз әрине арғай бұл жұмыстарды біз Түркістанды жалпы осындай көркейту жағынан, абаттандыру, жалпы көркейту, дамыту жағынан, әлеуметтік дамытуында, дамуында осы жалпы осы бағыттан біз таймай жұмыс жасауымыз керек. Сондықтан да үлкен жұмыстар әлі алдымызда көп. Атқарылған шаруа көп, оны өткенде де өздеріңізге де айтқан. Жалпы үлкені ол біздің бірінші басты міндетімізде. Ол енді елбасымен мен қарсылған кезімізде елбасы оны барлығын сұрады. Жаңа сіздің айтқан қойғыңыздың сұрақтар қарап айтып отқан жағдайым ғой. Халықтың әл ауқатын, жағдайын, халықтың санын, ондағы халықтардың жалпы өзара қарым қатынасы қалай тұрып жатқанын үлкен өздеріңіз білесіздер. Бізде 141-ден астам ұлт өкілдері тұрады. Олардың қарым қатынасы жөнінде сұрадым. Жалпы осы мен қысқаша баяндап бердім. Бізде жалпы Түркістан қаласында ауыл шаруашылығымен өндіріс саласы бізде мінекей екі жақта, екі бағытта жұмыс жасалып жатқанын, сол өзі қала бұрын соған бейімделген. Одан бөлек 9 жылдың торабында әсіресе осы 10 минуттың көлемінде әңгімелестік. Әсіресе 9 жылдың торабында орналасқандығымыз жөнінде мен айтып бердім. Әсіресе мынау бұрын темір жол өткен болса, батыс Қытай батыс Еуропа жолының бізге үлкен жалпы мынау кәсіпкерлік саласын дамытудағы үлкен тигізетін пайдасы, әсерін, мүмкіндігі мол екендігімен баяндап бердім. Сол жөнінде істеп жатқан шаруаларымызда қысқаша баяндап бердім. Істеп жатқан шаруаларымыз бойынша әлеке, мына енді елбасымен жүздескеніміз бір арманға, әр азамат үшін. Енді сол жерде өзіңіз сұхбаттасын деп айтқан жағдайыңыз бар. Енді осы мемлекет тарапынан бөлініп отқан қаржы бар. Елбасында осы біздің Түркістанға, елді қасиетті топыраққа деген, осында атқарылатын болашақ жұмыстарға деген қаржы бөлу мәселесіне, одан кейін алдағы атқарылатын өзіңіз тарапынан жасалатын жұмыстар төңірегінде шет жағасын айттыңыз, болашағы қалай болады? Иә, ол мемлекеттің тарапынан бізде қаржы қаралып жұмыстар жатқанын өзіңіз білесіз. Мен оны қазірден нақты айта аламын. Біз қазір таңда өзінде 6 миллиард 700 миллион деген көлемдегі мемлекеттің тарапынан бізге қаржы қаралып отыр. Одан бөлек өзіміз жергілікті бюджеттен де қаралған қаржыларға жұмыстар жасалады. Ол мінекей мен әлеуметтік салай тамызда өткенде берген халықтың алдында берген есебімде де айтып кеттім ғой. Соның бірі газдың мәселесі, мысалы қаржы бөлініп жүргізіліп жатыр. Одан бөлек мынау су мәселесін, мына Қарашығы ауылында, жалпы осы қаланың ішіндегі мысалы біз Түркістан қаласы негізінде қазақстанда 83-85% сумен қамтамасыз етілген, соның 15% да қамтамасыз етілмеген. Осы бойынша бізде қазір қаржы бөлініп ол жөнінде үлкен жұмыстар. Жалпы бұл жөнінде айтамыз, біз айта беретін болсақ, ол жеткілікті жұмыстар жасап жатырмыз деп айта аламыз. Өйткені сумен қамту 100% қамтамасыз ету, мысалы ол бітпейінше тоқтамайтын болады. Мінекей қазір бізде Түркістан қаласы 8 сақинаға бөлген болсақ, соның жақын сақиналардың бәріне қаржылар бөлініп қазір жұмыстар жасап жатыр. Электрмен қамтамасыз, сапалы электрмен қамтамасыз ету мәселесі де ол қолған жұмыс жасалып жатқан жағдайлар. Бекзат мөлтек ауданының жұмыс жалғасын. Газбен қамтамасыз ету мынау біз мақта зауыты дейміз, сол жақта жұмыстар жалғасын тауып басталып жатыр. Мінекей мектебіміз, мысалы қазір биылдың өзінде 3 балабақшаның былтыр мысалы 2 балабақша менен 2 мектеп құрылысы болса, ол жалғасып жатыр. Одан бөлек мінекей өзіміздің жергілікті бюджеттен Шорнақалы округында 1 балабақша салуға қаржы қойдық. Одан бөлек мына Сатыбалды көшесі бар, мына жердегі сол ең қажет деген жерге қойып 280 балабақшаның
құрысына қаржы бөлдіріп отырмыз. Оның да құрысы мінекі басталайын деп отыр. Жалпы осындай медицина саласында болсын, мектеп, жалпы білім саласында болсын, ол жұмыстарын бір жалпы дайы. Мына коммуналдық шаруашылық саласында болса жаңа айтып отырмыз, суы бар, суымыз бар, газымыз бар, светіміз бар. Ең бастысы керек осылар ғой. Сумен қамтамасыз ету, жаңа сапалы электрмен қамтамасыз ету, газбен қамтамасыз ету мәселелері жұмыстары жалғаса беретін болады. Бұл жөнінен облыс әкімдігі бізге толық қолдауын көрсетіп отыр. Неге? Алла берсе, Құдай қаласа осы берген қаржыларды игеріп алсақ, ар жағын тағы да бір жұмыс жасайтын боламыз. Енді мына абаттандыру жағында да мен енді айта кеттім ғой, алдымызда Құдай қаласа мінекей 1 май мерекесі келе жатыр. Одан бөлек 9 май мерекесі біздің жалпы биыл жылдың өзі бір мағыналы мәнді жыл болғалы отыр ғой. Өйткені биыл мінекей қазақстанның 550 жылдығы, Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығы, ата заңымыздың 20 жылдығы мінекей Ұлы Отан соғысының жалпы жеңіспен аяқталған 70 жылы толып отыр. Ол да бір үлкен ауқымды жұмыстар. Сондықтан біз мына жеңіс саябағында да сондай бір үлкен іс шаралар жасап жатырмыз деп айта аламын. Қазір мінекей Түркістан қаласында осындай мынау сордан үлкен даңқ мемориалын ашқалы жатырмыз. Ол жерде жұмыстар жүріп жатыр. Құдай қаласа 9 майда ол да бітеді. Ол да бір қаланың сондай бір көркін береді ғой деп ойлап отырмын. Өйткені сол жерде біздің Түркістан қаласынан жалпы Түркістан қаласы ауданынан соғыс қаттанған 19 мыңнан астам адамның мысалы солардың ата тектері жаңағы ойып жазылды деген мәрмәр тасқа. Ол да Құдай қаласа жақында ашылатын болады. Орда жаңа айтқан несі жанып тұратын болады. Жалпы бір өз деңгейінде болады ғой деп. Жалпы Түркістан қаласында осындай мына биыл жалпы осы жаңағы екі елдің президент жалпы осы еліміздің елбасымыздың жалпы осы және одан кейін Түркия президентінің келгеніне қарсы істеген осындай ауқымды шаралық жұмыстар арғы жалғасын табатын болады. Ол тоқтамайтын боламыз. Сондықтан да мен атқаратын шаруамыз көп деп отырғанымды сол. Мына мысалы өзіңіз білесіздер, былтыр мінекей қыстың алдында Бейімбет майлин көшесін біз жақтық. Қандай көшесін мысалы бір сән жалпы айтқанда түнде жарық беріп, сондай сияқты Жарылқап көшесінде сондай істейін деп отырмыз Құдай қаласа. Мынау Қазыбек би көшесін істейін деп отырмыз. Шәуілдірге шығатын жолды, Қожанов көшесін, одан кейін мынау Ерубай көшесін мысалы мен өзім бала кезімнен, жас кезімнен білетін сол бағаналар, баяғы бетон бағаналар әлі тұр. Неге солардың бәрі мына Төреқұлов көшесінен бастап Бекзат мөлтек ауданындағы Аспақ көпірге шейін толығымен қазіргі заманауи талапқа сәйкес столбылармен қойып, жарығын қойып, жарқыратып қойсақ па деген ойым бар. Оған да мүмкіншіліктеріміз бар мысалы. Жалпы істейміз деген нәрсеге бір адамның несі болады болса оның бәрі істелетініне мен өзім көзім жетеді. Сондықтан мақсатымыз осы халыққа қызмет ету ғой. Әкімшіліктің жалпы мақсаты осы халыққа қызмет ету. Мен әрдайым өзіміздің әріптестерімізге айтамын, біз сенбі жексенбі деп намамыз керек. Сенбі жексенбі күні біз халықтың дұрыс демалуына жағдай жасауымыз керек. Міне сондықтан да аянбай қызмет ету ол біздің басты міндетіміз. Сондықтан да осындай шаруалар жалпы алдағы уақытта атқарылатын болады. Әр бірінші кезекте мен әрдайым айтып жүрмін, мына қаланы таза ұстау мәселесі. Оның да ақсап тұрған жағдайы бар. Оны жасырмаймыз, оны жасыра да алмаймыз. Сондықтан да мен осы қазіргі осы мүмкіндікті пайдаланып жалпы барлық барша халыққа айтқан болар едім. Халық жалпы қаланы барынша таза ұстау тырысса, ол біздің өзіміздің ғана қолымызда. Сырттан ешкімізге әкеп тастамайды. Мен ол жөнінен мүмкіндігіміз де бар. Күнде жаңа айтқан үйімізден қоқыс қалдық шыға бермейді ғой. Оны аптасына жинап бір немен жүйе келтіріп шығаратынбыз, оны тазалап әкеліп тұруға толық мүмкіндігіміз бар. Жалпылама енді әрине ол екі елдің президенті келгенімізге Түркістанға қорыта келіп айтқанда үлкен ішімді айтсақ үлкен қуаныш, ол үлкен жауапкершілік, мақтаныш деп айтсақ болады. Сондықтан да жаңағы сол кісілерді жалпы осы елбасымыздың білдірген облыс әкіміне білдірген ризашылығы сол бізге үлкен баға деп санаймыз. Істеген жұмысы деңгейде сондай бір деңгейде өткізгеніміз деп мен санаймын. Өйткені оның бағаны мен бермеймін. Сондықтан елбасының кетіп бара жатқан кездегі сол ризашылығын бізге сол берген бағасы деп үлкен баға деп. Жаңа өз сөзіңізде айтып өттіңіз ғой, Түркия Республикасы тарапынан қаржыландырып бой көтерген Түркістан Ахмет Яссауи мешіті келешекте біздің қаламыздағы орталық мешітке айналады ма? Иә, ол қазір орталық мешітке айналады. Оның қазіргі таңда оның жаңағы несі деп белгіленді, бас имам деп белгіленді. Ол Көбек Омар қазіргі ортаға біздің өзіміздің хилуат мешітіндегі сол қазір сораға ауысып тағайындалды қазіргі таңда. Біз алдағы уақытта бұның мәселесінде
қарап отырмыз, жалпы соны қалай қызмет жасау керек екен. Өйткені оның бәрі жайтқан жылуы бар, суы бар деген жоқ, электр энергиясы бар деген сияқты, сол мәселелерге қазір айналысып жатырмыз. Сол Түркияның жайтқа салған сол мердігерлермен біз келістік қазақстанда. Ол жерде жайтқан соның ертең соның пешін қалай қызмет жасайтынын, жалпы сол жердегі қалай жылы ұстау керек, қалай суғару деген сияқты, соған біздің өзім түркістандық азаматтарды үйрету мақсатында бір айға олар қалатын болды. Бір айдың көлемінде біз жаңа айтқан мына ақыл қоғам арқылы жаңағы адамдарды жіберіп, өзіміз ақыл қоғам арқылы біз қаржысын ақыл қоғам арқылы төленетін болады. Сөйтіп солар үйренсе, сосын ары өзі жұмыс жасаймыз. Жалпы оның өздеріңіз білесіздер, хабардарсыздар, жалпы сыйымдылығы 2700 адам бір мезетте сыйлады. Екінші қабатында әйел азаматтарына, қалған адамдарына, қалғандардың бәрі ер азаматтарға бірінші жаңағы этажыменен астындағы жертөлесінде жатқан 2700 адам сыртқы ашық несі бар ол жерде де мінекей. Соның бәрін қосқанда 2700 адам тоғыз сыйға мүмкіндігі бар ол жерде. Сондықтан да бұл үлкен бізге, ішінде жалпы Түркия тарапынан үлкен бұл бізге тартқан сый болды деп санай аламын. Өйткені бұрын соңды бұндай мешіт ішінде Түркістанда болған емес. Бұны айта келетін болсақ, Шымкентте де бұндай мешітті мен өз басым дәл осындай мешітті, осындай бір өзінің архитектуралық несімен салынған мешітті көрген жоқпын. Мүмкін мен қателесуім мүмкін, бірақ келген нелердің бәрі де Астанадан келгенде, міне мүфтияттан келген нелерде шын білсем өздерінің бағасын беріп жатқан, шын өзім бір таңданысыммен қарап осындай кереметтей салынған екен деп өздерінің бағасын беріп жатыр. Бір жағы ол, бір екінші сондай бір өзі көрнекті жерде орналасты деп айта аламын. Өйткені жанында мінекей өзіміздің тарапымыздан облыстың әкімі осындай несіменен, тапсырмасымен, соғыстың пәрменімен мына қолөнер шеберлерінің орталығын салдық. Ар жағында зиратшылар орталығын салдық, 200 орындық. Мына бер жақта қолөнер шеберлерін бекер айтып отырған жоқпын. Бұрын өздеріңіз білсеңіздер, сол жердің бәрі кезінде бейберекет жатқан жабайы былайша айтқанда сауда орындары еді мысалы. Ал келген азаматтарды кезінде осы 2012 жылы мен осы қалада әкім болып тұрғанда зерттегенбіз біз. Келген азаматтар келеді, келгеннен кейін қонатын жері жоқ, қонатын жері жоқ. Сол жердегі айналадағы үйлерге әйтеуір жатып, үйтіп-бүйтіп тамағын ішеді де ертеңіне қайтады. Қонуға келген адамдар болса, ал кейбіреулер оны қонбай да кететін мысалы. Ал қазірсінде қарасаңыздар, зияратшылар орталығына мысалы, мен енді осыны қазір талдауын жасатып қарап отырмын. Мысалы мына Ақтөбеңіз бар, Ақтырауыңыз бар, басқаңыз бар, бәрі содан хабардар болып, қазірсінде сонда жататын орын бар екен. Бір мезетте олардың бәрі бөлініп кеткісі келмейді мысалы. Бір немен пойызбен келіп, мысалы түсіп, сол жерде жатып жатыр. Тамағы бар басында мысалы, кино залы бар, намазханасы бар, кітапханасы бар деген сияқты. Қасыңыздан шықтыңыз, Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бар. Қасыңыздан шықтыңыз, ар жағыңызда жаңадан салынған келіскен мешіт тұр мысалы. Екі ортада серуендеп барсаңыз, мына жағынан барсаңыз 200 метр, мына жағынан барсаңыз 300 метр. Бір-бірін тиіп тұр. Ал енді сол қолөнердің бұйымдарының жаңағы орталығында мысалы осы өзіміздің Түркістан шығарған дүниелерді сатып алып жүрсеңіз, ол да тұр мысалы. Бәрі, мұның бәрі жаңа айтқан алдағы уақытта мінекей осындай осы бағыттағы туризмді дамытуға бір үлкен мүмкіндік беретіні ол анық. Сондықтан да бір өзінің сондай бір жақсы жерде болмасы деп мен өзімнің сеніммен айта аламын кезінде. Әлгі енді Түркістанға сіңіріп жатқан еңбегіңіз ерекше. Оны өзіміз көріп барып жүрміз. Оны әрбір Түркістанның кішкентай баласынан қариясы шейін бәрі біледі. Ол енді бұрынғы атқарылып жоқ орта жолы шама тоқтаған жұмысты қайтып арға ілгері алып кеттіңіз. Ендігі мәселе осы, сізді көптеген түркістандықтар қимайды, бірақ ел арасында сөз көп. Сізді ана ауданға, мына ауданға ауыстырып, осы жаққа әкім болып кетіп, жоғарылап кетіп бара дейді. Соған қалай барасыз, осыны келісесіз бе? Мен қайда барамын? Мен мақсатым өзі де осы Түркістанда істеу. Түркістанда істеу, онда қызмет ету да, халыққа қызмет ету. Әрине, мен мысалы жалпы тапсырма беріп, біз былайша айтқанда солдатпыз ғой. Тапсырма беріп жатса ол басқа әңгіме, бірақ енді біліп жүрген шығар, 4 жылға менің келісімшартым бар осы әкім болып тағайындалғанда. Сондықтан басты мақсатымда осы арада алдағы уақытта да осы жерде тұратын болғаннан кейін, осы жердің азаматы болғаннан кейін ертең мен өзім де, менің өзім былайша айтқанда бала шағам да осы Түркістанда ұялмай жүріп тұру керек қой. Сондықтан да барынша әйтеуір қолымнан келгенше әйтеуір осы Түркістанның дамуына өзімнің үлесімді қоссам деген ойым бар. Ал бірақ жаңа сіз сұрағандай осындай, иә мен кейде осындай мен де естіп қаламын, жаңағы осындай ауысып жатыр екен, ауысайын деп жатыр екен деп. Ондай менің ойымда жоқ. Одан кейін ол халықты да сендіріп айта аламын, ондай облыс тарапында ондай маған ондай не ұсыныста түскен жоқ. Өйткені мен келген, өздеріңіз білсе, сентябрь айында тағайындалдым, өзім 8 айдың көлемінде болды. Сондықтан
ондай не олар жаңсак айтып жүрген әңгімелер шығар. Сондықтан да осы да жұмысымызды Алла бұйырса жалғастыра беретін боламыз. Бірақ басты мәселе қаяқта болса да сол Алла барынша қызмет ету. Мен Түркістанға сонша бір еңбек сіңірдім деп айта алмаймын. Әрине халық береді оның бағасын. Бірақ енді қолымнан келгенше халықтың осын жағдайына жасауға барынша атсалысамын деген ой бар. Өйткені алдағы уақытта осы Түркістанның осы араның перзенті осы араның ұлы болса осы өсу мүмкіннен кейін осы жерде тұратын болғаннан кейін сондықтан да ұялмай жаңағы жүріп тұру үшін де жалпы осы барымталып жұмыс жасай беремін. Сондықтан да ол ондай ойым жоқ оның әрине. Әрекеміз көрермендер атынан да одан кейін оқырмандар атынан сіздің жақын таяуларда кетпейтініңізді біз айтайық, елге ескертейік. Біреулер айтады қолына бюро алып қойыпты деген ондай ешқандай жоқ екен. Жоқ, кетпейміз шаға. Сондықтан мынандай болса жәндегі жақсы кеңмен пейілмен осы тұрсандыққа жұмыс істей береді деген сеніммен бізде осызге осы рахметімізді алғыс сезімімізді білдіргіміз келеді. Рахмет. Жаңағы айтқандай өзіңіз айтқандай қаланы реттейік, бір жарқыратайық, бір көркейтейік. Содан кейін оған да біраз не керек, уақыт керек. Соны кетейік, содан кейін Құдай қаласа ар жағын көріп жатамыз. Қымбатты Әліпбек Шәріпбекұлы, бүгін алтын уақытыңыздың бір бөлігін бізге арнап осы көрермендер, оқырмандар тарапына көкейлерімізде жүрген сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алдын ала рахметімізді айтамыз. Алдағы уақытта да еңбегіңізге табыс, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Еліміздің оның ішінде киелі де қасиетті шаһар Түркістан қаласының дамуына сүбелі үлесіңізді қоса береді деген сенімдеміз. Қымбатты көрермендер, сіздер Тұран Түркістан телеарнасымен бірге қазына хабарын көрдіңіз. Бүгінгі біздің хабарымызға сұхбат берген қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы Өсербаев болатын. Келесі аптада қауышқанша аман болыңыздар.